uykuzlar maksatında, uykuz olmak maksatında can iyi oyun oynamak için. Bu da bu oyunun maksatı ata-ana ve bala arasında karşılaşmaz. Kaçalıkta ata-ana ve bala arasında karşılaşmaz var. Bu şeyinde anıma maksatında. Bu kente herkese, ben buna cücek şeyini sizlerle taratu aklı, cücekten çıkan jılı devizimde aytanım. Sizler bu sınav boyunca cevap aytasınız. Sonra oya. Al, hürmetli herkes, bugünkü günümüzde sakit etmeyindi. Sonra oya, cevap aytasınız, cücek şey sizler kaladı. Балаңыздың сынып жетекшісінің аты жөні. Жаппар Махмұтжан. Рахмет. Әрдайым қуанышты болыңыз. Қуанышты деңіз көп болсын. Ал сұрақты оқисыз жауап бересіз бе? Мынау сізге қалады. Балаңыздың туған күні жылы? Жылы 2020 жыл. 2020 жыл. Тамаша, рахмет. Әрдайым жүзіңізден көңіл кеткен. Баламыз қандай өлшемді аяқ киім киеді? Төрт балам бар, қайсысын айтайын деп қарайды. Үлкен айдар. Үлкен. Үлкен деп. Баламыздың сүйікті асы қандай? Қамыраған емес, палау. Мамандығыңызды білімді игеріп болыңыз. Ал мен айтқан сізге. Аха, асыра. Өз мамандығыңыз сен. Балаңыз қандай түсті жақсы көреді? Бір дақта түсі жоқ, но әсіресе андай. Жасыл түсті. Арғайсына келген жоқ. Балдарының қайсысын айтайын деп. Қайсысын айтайын. Шамрағыңыз шаттыққа толып үлкен балаңызды. Балаңызға ашуланғанда ең алдымен аузыңызға қандай сөз түседі дейді. Ке қауаттас деймін. Сосын барып оны ашуымды басып, сосын кейін барып қорсам. Ол қыздарыңыз көп болсын. Мен рахмет оған. Балаңыздың ең жақын досы кім дейді? Енді біріншіден қазір өзім үлкен қызымның досы өзіммін. Не өзі бағам өзіме сырласып көрмейсе. Сол өзімін деп ойлаймын, біріншіден өзім, себебі қызым. Ал ұл балам ма, әкесі қазіргі таңда. Жарайды, рахмет. Немерелеріңіз көп болсын, немерелеріңіздің тек қана қуанышын көріңіз. Балаңызды еркелететін қандай сөздер айтасыз дейді. Үлкен баланы дәрелер келді сонда. Пампос дейін, теледок дейін бала несіне. Бас әріпті қой болып, әртүрлі қып айта беріп күнде. Көңіл күйіме қарай. Тамаша, қанша еркелетсек әрдейді ғой балдарды. Бақыт күндерін құт болсын. Балаңыз спорттың қандай түрін жақсы көреді? Керемет тақырып. Сұрақ. Жена. Бала қазірдің дене шынтығынан жоғары бар. Проблем өзекті мәселе сағат кетеді. Бірақ сол спорттың қандай түрін жақсы көреді? Осы спорттың ішінде баскетболды қазір өзінің есіне алды. Отырда я үшінші есепті алды. Жеткен есікті аула бөлігінде үшінші орын алды. Рахмет.